Біздің сабағымыз жазылу үстінде дәл қазір. Енді жаңа айтып өттім, сендерге қазір демонстрация экранынан бір көрсетіп жіберейін тағы да. Бүгінгі сабақтың тақырыбы ол компьютерлік графиканың түрлері. Бұл жерде бейне сабақ бар. Бейне сабақты көрсеңдер болады. Бұл туралы осы видеоның ішінде жақсы мәліметтер келтірілген. Одан кейін лекция тұр сендерге. Ол лекцияны тартып алып оқысаңдар болады. Және слайд. Қазір слайдты ашамын. Одан кейін тапсырма номер 2. Осы, яғни бүгінгі тақырыпқа байланысты мәліметтерді конспект ретінде жазып, соны осы Moodle платформасына A4 қағазына жазғаннан кейін оны суретке түсіріп, осында жүктеп салып қоямыз. Сабақтың тақырыбы графикалық редактордың негізгі мүмкіндіктері мен қолданылуы. Сабақтың мақсаты білімділік. Оқушыларды компьютерлік графика ұғымымен таныстыра отырып, графиканың түрлері, редакторлары туралы білімдерін қалыптастыру. Дамытушылық. Оқушылардың компьютерлік графикамен жұмыс істеу принциптерін меңгерту арқылы теориялық білімін, ой өрісін, шапшаң ойлау қабілетін дамыту. Оқушылардың эстетикалық талғамын қалыптастырып отырып, жан-жақты болуға, техникалық құрылғыларды пайдалану барысында ұқыптылыққа тәрбиелеу. Бұл тәрбиелік мақсаты. Компьютерлік графика. Әртүрлі кескіндерді, суреттерді, сызбаларды, мультипликацияларды компьютердің көмегімен алуды қарастыратын информатиканың маңызды саласы. Оны барлығымыз білеміз. Жеке бір сала болып табылады компьютерлік графика. Компьютерлік графиканың негізгі салалары. Компьютерлік графика қолдану әдісі бойынша мынадай негізгі салаларға бөлінеді. Олар ғылыми графика, іскерлік графика, көркемдік графика, конструкторлық графика, иллюстративтік графика және жарнамалық графика болып бөлінеді. Ғылыми графика. Бұл ең бірінші пайда болған бағыт. Оның міндетті объектілерді көрнекі бейнелеу, ғылыми және инженерлік қызметте, ғылыми графика, ғылыми зерттеулер мен сынаулар жүргізгенде, есептеу нәтижесін графикті өңдеу үшін, есептеу, эксперимент жүргізгенде және олардың нәтижесін графикті өңдеу үшін, есептеу, эксперимент жүргізгенде, қайталанып кеткен екен өзі, көрнекі көрсету үшін қолданылады. Медициналық қызметте ғылыми графика, кардиограмма, рентгенограмма және тағы басқа түрлерінде қолданылады. Яғни біз көптеген физикалық кітаптарда, географиялық кітаптарда байқаймыз, неше түрлі графикалардың қолданылған, яғни кітаптарда бұл ғылыми графика қолданылады. Ғылыми графика суретте байқасаңыздар, міне қазіргі заманғы ғылыми компьютерлік графика әртүрлі есептеу тәжірибелерін жүргізіп, олардың нәтижесін көрнекі түрде көрсетуге мүмкіндік береді бізге. Іскерлік графика. Компьютерлік графиканың бұл саласы әртүрлі мекемелер жұмысында жиі қолданылатын, иллюстрация жасауға арналған, жоспар көрсеткішін, есеп беру құжаттарын, статистикалық мәліметтерді, осы объектілер үшін іскерлік графиканың көмегімен иллюстрациялық материалдар, график, диаграмма жасау көрсетуімізге болады. Бұл бізде іскерлік графикаға жатады. Іскерлік графика. Қандай да бір мекеме жұмысының көрсеткіштерін көрнекі түрде ұсыну үшін қолданылатын компьютерлік графиканың маңызды саласы. Байқап тұрсаңыздар, диаграммалар, кестелер тұр. Іскерлік графиканың көмегімен жоспар көрсеткіштерін, есеп құжаттарын, статистикалық есептерді көрсетуге болады. Көркемдік графика. Графикалық кескін жасау және редакциялау үшін, мысалы, баспа өнімдерін, фотосуреттерді бояу және өңдеу, мультфильмдер, бейне сабақтар, компьютерлік ойындар жасау үшін қолданылады. Яғни мына жерде көрсетіп қойған мысал ретінде. Көркемдік графика. Көркемдік графика деп компьютер экранында ерікті түрде сурет салу мен сызуды айтады.
яғни сәндеу айтады, сәндеу деп айтсақ та болады, фотошопты салып көркемдейді суреттерді. Конструкторлық графика ол инженер конструкторлардың жаңа техника зерттеушілердің жұмысында қолданылады. Компьютерлік графиканың бұл түрі жобалаушы автоматтандыру жүйесінің міндетті элементі болып табылады. Конструкторлық графика инженер конструкторлардың, архитекторлардың жаңа техниканы ойлап шығарушы өнертапқышының жұмыстарында қолданылады. Яғни міне біз сызу, мектептің кезінде сызу деген пәнді өтетін едік қой. Яғни бұл сызудың өзі конструкторлық графикаға жатады екен. Келесі слайд ашылсын. Иллюстративтік графика. Иллюстративтік графиканың бағдарламалық құралдары адамға қарындаш, бояу, циркульдер, сызбалар және басқа аспаптардың көмегімен қағазда салғандай кез келген суретті салуға, сызуға, компьютерді қолдануға мүмкіндік береді. Иллюстративтік графиканың қарапайым бағдарламалық құралдары графикалық редакторлар деп аталады. Яғни біз Paint-ті алсақ болады, мысал ретінде. Иллюстративтік графикаға жатады мына. Paint-те салған суреттер. Жарнамалық графика. Басты ерекшелігі шыншыл кескіндер мен қозғалатын суреттерді жасау мүмкіндігін айтады. Осы мақсатта қолданылатын компьютерлердің жады мен жұмыс істеу жылдамдығына үлкен талап қойылады. Яғни жарнамалық жасау үшін әртүрлі нәрселер қолданылады. Мысалы бізде GIF-тегілер, GIF форматтағы файлдар қолданылады, немесе баннерлер үлкен-үлкен. Яғни жарнама жасауға қолданылатын болады, Жарнамалық графика, жарнамалық роликтер, мультфильмдер, компьютерлік ойындар, видео дәрістер мен видео презентациялар жасалады, бұл осы неде? Жарнамалық графикада. Қазір Аян деген студентіміз қосылып жатыр. Осымен 4 студент қосылып отыр бүгінге. Енді басқа студенттерді хабарласып жатырмыз басқаларына. Кейбір студенттерде сет болмай жатыр, қосыла алмай жатыр сабаққа. Компьютерлік графика ол екі өлшемді графика және үш өлшемді графика болып бөлінеді. Екі өлшемді графиканы қалай түсінеміз және үш өлшемді графиканы қалай түсінеміз, студенттер? Чатқа жазсаңыздар, общий чатқа. Екі өлшемді графиканы қалай түсінеміз және үш өлшемді графиканы қалай түсінеміз? Чатқа жазсаңыздар, студенттер. Қазір енді сет болмай жатқан шығар студенттер. Екі өлшемді деп, мысалға бізде геометрия сабағында өтетін екен, X және Y өсі. Мынау X өсі болса, мынау Y өсі. Яғни осы екі өлшемді графика деп аталады. Яғни ол екі өлшемді графикаға растрлық графика, векторлық графика және фракталды графика. Оған алдағы уақытта арнайы тоқтатыламыз бұл тақырыптарға. Енді үш өлшемді графикаға келетін болсақ, үш өлшемді графика дегенді қалай түсінеміз? Біз уже YX форматынан енді Z-ке өтеміз, Y өсі, X өсі және Z өсі болады. Яғни біз алдағы өзімізге көрініп тұрған графиканы немесе суретті кескінді, кез келген кескінді біз үш жағынан көре аламыз. Яғни оның асты бар, үсті бар, жаны бар деген сияқты көре аламыз. Ал екі өлшемді графикада біз оның тек бетін ғана көре аламыз. Келесі слайд. Растрлық графика. Растрлық кескін дегеніміз түрлі түсті нүктелердің, яғни пиксельдердің жиынтығы. Олардың саны бейненің өлшемі мен шешімі арқылы анықталады. Растрлық графикада кескіндер түрлі түсті нүктелердің жиынтығынан тұрады. Растрлық кескінді құрайтын әрбір пиксельдің өз орны мен түсі болады. Және әр пиксельге компьютер жадында бір ұяшық қажет. Растрлық кескіннің сапасы сол кескіннің өлшеміне
тігінен және көлденең орналасқан пиксельдердің саны және әр пиксельді бояуға қажетті түстердің санына тәуелді болады. Өңдеу редакторлары бұл Adobe Photoshop, Corel, Photo Paint программалар жатады. Яғни бізде пиксель дегеніміз не? Пиксельді былай қысқаша түсіндірейін. Бізде экранымыз осындай сызықтардан тұрады, иә? Қазір мишкадан дұрыс сыза алмай жатырмын мына жерде. Біз полный мониторларымыз осындай кескіндерден тұрады. Яғни әр осы кескіннің қиылысқан жері, мысалға мына X пен Y осының қиылысқан нүктелерін біз пиксель деп атаймыз. Пиксель дегеніміз бұны жақындатқанда, біз жақындатқан кезде оның пиксельдерін көреміз, иә? Яғни мына жердегі осы қосылған жердің барлығы бізде пиксель деп аталады. Пиксель ағылшын тілінен шыққанын білеміз, иә, барлығымыз. Пиксель picture element деген сөзден шыққан. Яғни бір суреттің бір элементі деп алсақ болады. Яғни бұл осы үлкен суреттің бір ғана нүктесі деп алсақ болады. Яғни пиксель дегеніміз нүкте. Нақты мысал ретінде көрсетіп қойған, адамның көзі жақындатқан кезде осылай пиксельдер арқылы көрінеді, монитордың разрешениесіне байланысты. Мысалға мына жерде әр төрт бұрышты болып тұрған бұл пиксельдер. Осы әр пиксельдің өзіне тән түсі болады, иә? Сол түске байланысты бізде үлкен кәдімгі көздің суреті бейнеленетін болады, мына көріп тұрғандарыңыздай. Келесі слайд. Растрлық графика. Растрлық графиканың енді мысал ретінде қойып қойған жерге. Растрлық графикаға ол түрлі түсті графикалар анықтамасы бар. Растрлық кескінді түзетуге, әдемілей түсуге, яғни оның кез келген бөлігін өзгертуге болады. Нүктелерді қажет болмаса ішінара алып тастауға немесе қоюлатуға, кескіннің әр нүктесін ақ, қара немесе басқа кез келген түске өзгертуге болады. Яғни бізде Photoshop'та бұлай өзгертсек болады, суреттердің барлығын сәндеп, рекламный нелеге қолдансақ болады. Растрлық кескіннің кемшілігі бар. Растрлық кескін өлшемнің масштабын өзгерткенде бір немесе бірнеше бағытта созу немесе сығу кескіннің сапасын жоғалтады. Яғни бізде растрлық бейне мынадай сурет күйінде болатын болса, біз оны жақындататын болсақ, ол суретті жақындататын болсақ, міне мынандай кескіннің сапасы кәдімгідей өзгеріп кетеді, иә? Сапаны жоғалтып аламыз растрлық графикада. Мысалы, кескін үлкейткенде оның көрінісі дөрекіленіп кетсе, кішіреткенде кескін сапасы өте нашарлап кетеді. Нүктелердің санын жоғалтып алады, жақындатқан кезде немесе үлкейткен кезде. Файлдар өлшемдерінің өте үлкендігіне түстері неғұрлым көп және сапасы жоғары болған сайын, олар соғұрлым үлкен болады. Яғни мысалға, мына жерде айтып кетейік, қанша пиксельдердің саны болса, мына жерде қанша пиксель болатын болса, оның алатын орны, яғни компьютерде алатын орны соншалық үлкен болады. Яғни пикселіміз көп болған сайын суретте суреттің сапасы анық шығады, бірақ алатын орны памяті көп болады. Келесі слайд. Векторлық графика. Векторлық кескіндер бұл сызық, доға, шеңбер және тіктөртбұрыш сияқты геометриялық объектілер жинағынан тұратын кескіндер. Бұл жерде вектор дегеніміз осы объектілерді сипаттайтын мәліметтер жиынтығы. Векторлық графиканың басты артықшылығы оған кескін сапасын жоғалтпай, өзгеріс енгізуге, оңай кішірейтуге және үлкейтуге болатындығы. Векторлық кескіндердің бағдарламалары бұлар Corel Draw, Adobe Illustrator секілді векторлық графикалық редакторларында жұмыс жасалады. Яғни жаңағыдай біз айтып отқан растрлық графикадан бір плюсы бұл векторлық графика. Векторлық графикада біз суреттерді
оңай үлкейте аламыз немесе оңай кішірейте аламыз. Бірақ ең үлкен плюсы бұл векторлық графиканың сапасын жоғалтпауда. Яғни бұл векторлық кескіндер тек сызық, доға, шеңбер, тікбұрыш, тіктөртбұрыш сияқты геометриялық объектілер болғандықтан. Векторлық графикаға мысалдар келтірілген. Векторлық графикамен жұмыс істеуге арналған программалық құралдар бірінші кезекте кескіндерді өңдеу үшін емес, оларды жаңадан салу үшін қолданылады. Бұндай құралдар жарнама агенттіктерінде, дизайнерлік бюроларда, редакциялар мен баспаханаларда кеңінен қолданылады. Яғни векторлық графикада біз дайын суретті алып, оны өңдеу үшін емес, сол дайын суретті, то есть сол суретті басынан бастап дайындау векторлық графиканың жұмысы. Келесі, міне алдарыңызда көріп тұрсыздар, растрлық графиканың файлдарының форматтары, олар JPEG, GIF, PNG форматтарында болса, яғни пиксельдермен жұмыс жасаса, яғни векторлық графикада уже форматы SFG болады. Яғни CorelDRAW деген сияқты бағдарламаларда. Бұның бір плюсы файлды үлкейткен күнде де, кішірейткен күнде де оның сапасын жоғалтпауында. Саламатсың ба, Аян? Мен қосылдым деп жазып жүрді. 26-шы слайдымыз ашылды. Сеттің нашарынан жүктелмей жатыр. Растрлық графиканы векторлық графикамен салыстырсақ, салыстыру критерийлері: кескіндерді ұсыну әдісі, шынайы суреттерді бейнелеу мүмкіндігі, кескіндерді өңдеу мүмкіндігі, кескіндердің басып шығарылу ерекшеліктері. Растрлық графикада кескіндерді ұсыну әдісі бойынша растрлық кескін пиксельдердің жиынтығынан тұрады. Ал векторлық графикада векторлық кескіндер командалардың тізбегі түрінде бейнеленеді. Шынайы суреттерді бейнелеу мүмкіндігі. Растрлық графикада растрлық кескіндер шынайы суреттерді айқын бейнелей алады, ал векторлық графикада фотосуреттегідей сапалы кескіндерді алуға мүмкіндік бермейді. Яғни біз өзіміз векторлық графиканы с нуля істейтін болсақ, ал растрлық графикада сол дайын суреттермен жұмыс жасаймыз. Яғни векторлық графикада біз бәрін басынан бастағандықтан шынайы суреттегідей біз көрсете алмауымыз мүмкін. Кескіндерді өңдеу мүмкіндігі. Растрлық графикада растрлық кескіндерді үлкейтіп кішіреткенде немесе бұрғанда кескін өзінің бастапқы сапасын жоғалтып алады, яғни пиксельдердің санын жоғалтып алады. Ал векторлық графикада векторлық кескіндерге сапасын жоғалтпай-ақ өзгеріс енгізуге, яғни қажет болса оларды кішірейтуге немесе үлкейтуге болады. Яғни өзіміз оны басынан бастап жасағандықтан суретті. Кескіндердің басып шығарылу ерекшеліктері. Растрлық суреттерді принтерде оңай басып шығаруға болады. Векторлық суреттер кейде принтерде басылмайды, немесе нашар басылып шығады. Өйткені ол үлкен форматтарда, үлкен көлемде шығарылғандықтан. Яғни мысалға векторлық графикада баннерлер, енді үлкен болады баннерлер. Олар ешқандай кемшіліксіз, кедергісіз оңай басып шығарылады деп айтсақ болады. Фракталдық графика. Фракталды графиканың жасалу әдісі сурет салуға немесе безендіруге емес, программалауға негізделеді. Егер растрлық графикада растр пиксель, ал векторлық графикада сызық, базалық элемент болып табылса, фракталды графикада математикалық формуланың өзі базалық элемент болып табылады. Бұл компьютердің жадында ешқандай объект сақталмай, кескін тек теңдік бойынша салынады деген сөз. Яғни фракталды графикада бізде программирование, основном программированиеге жатады. Сендер C тілін өттіңдер ма? Бағдарламалау тілдерінен. Егер C тілін өткен болсаңдар, соның C тілінің ең соңғы жағы уже компьютерлік графикаға байланысты кодтар бар еді.
сол кодтар арқылы біз экранды бояуға, мысалы экранда сурет салуға, яғни программа арқылы да сурет салуға болатынын көретін едік. Фракталды графикада мына жерде мысал келтіріп қойған. Үш өлшемді графика. Жаңа айтып өткенімдей, үш өлшемді графика деп компьютердің шығару құрылғыларында көлемді суреттерді көруге мүмкіндік беретін технология деп аталады. Үш өлшемді графикамен жұмыс істеуге арналған бағдарламалар үш өлшемді модельдеу бағдарламалары деп аталады. Бұл бағдарламалар фотосуреттерді ұқсас, жоғары, сапалы суреттерді құруға мүмкіндік береді. Яғни қазір білесіңдер, 3D ручка деген бар, я? 3D ручка, ол ручка арқылы біз 3D элементтерді өзіміздің қолымызбен сала аламыз. Қазір бір демонстрациямен көрсетіп жіберейін 3D ручка туралы. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай мынандай ручкалар бар. Осы ручканың көмегімен біз мысалға мынандай кескіндерді өзіміз қолдан жасай аламыз. Қазір дәу етейін экранға. Мына оның өзінің арнайы материалы болады. Яғни ол ручканың өзінде қыздырылады. Қыздырылғаннан кейін құйылады ол. Пластмасса болады, основном пластмассаны қыздырып құйып береді. Ол құйғаннан кейін автомат түрде қатып қалады сол жерде. Одан кейін біз 3D нәрселерді сала аламыз осындай ручканың көмегімен. Үш өлшемді графикада, міне үш өлшемді графиканың мысалы келтіріп қойған, бірақ бұл енді фотошоппен істелген. Үш өлшемдіге вообще ұқсамайды, я? Үш өлшемдіге жаңағыдегі мысалды көрсетсек болады. Ручканың көмегімен салынған. Мысалға үш өлшемді сияқты, живой сияқты салынған, бірақ бұл жанынан қарасаң кәдімгі түрлі түсті бояулар. Мысалға мынау адам мына жерде типа ұшып баратқан сияқты салып қойған екен, я, суретті. Мына жерде де дәл солай салып қойған. Мысалға жердің қақ ортасы жарылып, астына суға кетіп баратыр, я. Бұның барлығы бордың көмегімен салынған жерге. Бекіту, енді тапсырма. Растрлық графика, векторлық графика, осы туралы шағын конспект жазамыз. Бүгінгі тапсырмаға байланысты конспектін жазып, осы Moodle платформасына тапсырмаға жүктеп салып қоямыз. Сұрақ бар ма? Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, студенттер. Сайтқа? Сайттың бетіне. Кешегі елдің бәрін қою керек. Сайтқа именно талап келгенде бөлек не істеу керек бір шетіне. Сөйтіп, бұдан мыналарды келдіші, может мынаны мына жерге қоямыз мыналарды сияқты. Тартыпса, именно неден көрінетін болу керек. Мынаның өзіне істесін керек. Кешегі елдің бәрін мынаған салуымыз керек. Бұны басқа жаққа жинақтап, кешегі новый жаңағы плакаттарды да, нелерді де. Хорошо? Или ашшы. Сұрақ жоқ болатын болса, онда тапсырманы орындап, Moodle'ге сала береміз. Сабақ аяқталды, қатыспаған студенттерге ескертіңіздер. Сабақ кешкі сағат 8-ге дейін барлығы тапсырманы орындап, салып қойыңыздар. Үлкен естеп қоясың да. Талап келгенде қайтарда, мақұлманы ауыстамаймыз енді не. Мынаның ішіне бізден бәрді қой. Кешегі роликтерді, кімнің не қылдарын. Жақсы, сау болыңыздар, студенттер. Жұма жүрмей сау.